Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Жетісу арнасында қорытынды жаңалықтар топтамасы. Студияда Шыңғыс Қалиден, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Елімізде тағы үш ақылы жол пайда болды. Бүгіннен бастап Алматы Қапшағай, Алматы Қорғас, Астана Теміртау бағытындағы транзиттік трассаларға тариф бекітілді. Енді бұл күре жолдарда қатынау құны ең арзаны 100 теңге болса, ең жоғары төлем 7350 теңге. Ал алдын ала төлем жасасаңыз, жол ақысында жеңілдік бар. Жаңа жүйедегі жаңашылдықтарды тілшіміз Кәмшат Мұхамеджан көріп қайтты. Міне, біз Алматы Қапшағай бағытындағы жол бойында тұрмыз. Өздеріңіз көргендей 12 шлагбауын қойылған. Осында келіп, жол ақысын төлейтін боласыз. Және мұнда сол жағында жүк көліктеріне, және оң жағында жеңіл машиналарға арналған дәліз орнатылған. Қос қаланы жалғайтын трасса 60 шақырым. Осы аралықта қатынау құны 100 теңгеден басталады. Яғни бұл баға тек жеңіл көліктерге ғана қатысты. Ал жүк тасымалындағы темір тұлпардың пішіні мен салмағына қарай әркелкі болмақ. Мәселен, 5 тоннаға дейін 400 теңге, 10 тонна болса 600 теңге алынады. Бүгін амандық болса осы Қапшағай, Алматы Қапшағай жолы, сосын Алматы Қарғос жолы. Алматы Қарғос жолы 100 километр, Алматы Қапшағай 60 километр. Алматыдан шыққан машиналардың барлығы Қапшағайға барады. Сосын қайтып келген кезде осы мына ақылы терминалдан ақылы төлейді. Әрине, тұрғындарға алдын ала төлеу тиімді. Оған біз өзіміздің операторлар бар. Оны өзіміздің Қазавтожолдың сайтында көрсетіп жазып жатырмыз. Жолақысын жолға шықпай тұрып алдын ала төлесеңіз тариф екі есе арзан болмақ. Ол дегенім, өткізу пунктіне келіп төлем жасайтын болсаңыз 200 теңге бересіз. Ал сапарға шықпас бұрын ақша аударсаңыз 100 теңге төленеді. Ақысы төленген көлікті мына құрылғылар анықтайды. Яғни оның номері бекеттің бірыңғай базасында тексеріліп, дәлізден іркіліссіз өтіп кете алады. Қай жерде өтті, қанша төлеу керек, қанша ақша салынды, қанша ақша әлі салынуы керек, беретін сдачасы бәрі көрініп тұрады. Біздің программада жүйеде уже көрініп тұрады. Сізде счетта есебіңізде қанша ақша бар екен. Жолаққа келгенде камера номеріңізді оқиды, автоматты түрінде ақша сізден списация етіледі, и шлагбаум ашылады, сіз дальше өте бересіз. Күніне Алматы Қапшағай бағытында 20 мыңнан аса көлік қатынайды екен. Мамандар қозғалыс кезінде кептеліс мәселесі болмас үшін арнайы төлем жүйесін енгізіп отыр. Ал жол бойындағы елді мекен тұрғындар үшін жылдық абоненттік төлем беріледі. Оның құны 1000 теңге. Біз әрбірден кейін қазір жолға төлесек, қазірдің өзі адам басына төлейміз, декларация жасап, машинаға төлейміз. Тиімді емес біз үшін. Енді, например, мен осы жерде тұрып жатқан тұрғын болғанда, маған наоборот ол жақсы да, мен лучше нормальный жолмен жүрейін, чем ана бір бұзылған бір ходовкан бұзатын жолға жүретін орнына лучше мына жолмен жүрген сол дұрыс дейді. Күнде жүріп жатқан жоқпыз. Ауылдан мысалы бір келеміз. Жол нормальный болғаннан кейін тиімді. Бұдан бөлек Алматыдан Қорғасқа қатынау жолы да ақылы болды. Бұл бағыттың құны әлдеқайда қымбатырақ. Жеңіл көліктерге 300 теңге, жүк көліктеріне 1500-ден 7000-ға дейін. Жалпы республикалық маңыздағы автожолдарда тегін пайдаланатын көліктер де бар. Олар 101, 102, 103 қызметтері. Қазір елімізде 4 ақылы жол бар. Ол бүгін ғана іске қосылған Алматы Қорғас, Алматы Қапшағай, Астана Теміртау және Астана Шортанды. Келер жылы бұл тізімге Талдықорғанда еңбек. Кәмшат Мұхамеджан, Надир Хамзин, Жетісу арнасы, Қапшағай қаласынан. Облыс аудандарындағы ең көп тұрғын үй Қарасай мен Талғар ауданында тұрғызылып жатыр. Бүгін осы нысандарда облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашов аралап қайтты. Құрылыс жұмыстарының сапасы мен қарқынына назар аударды. Тақырыпта Ботагөз Бейсенбай тарқатады. Ләззат Тұрлашов алдымен Қарасай ауданына ат басын бұрып, Қарлығаш шағын ауданында салынып жатқан нысандарды аралап шықты. Қазір ондағы 50 пәтерлі 6 тұрғын үйдің құрылысы аяқталуға жақын. Сонымен қатар тағы 114 пәтерлі баспана бой көтеруде. Осы ғимараттарды тексерген облыс әкімінің бірінші орынбасары құрылыс сапасын қатаң бақылауда ұстауды тапсырды. Әрі бұл үйлерді 7-20-25 бағдарламасымен тұрғындарға ұсыну керектігін айтты. Чуть ли не совезд жинау керек, допустим. Совезге бардыңдар, ЖКХ-ны барады совезге, жинайды коллективу, сұрайды. Условиясын айтады. Жа, екі программы бірдей айтыңдар. 7-20-25, 11-20-15. Түсінді ма? Сендер айтыңдар. И осыны мына застройщик дайын тұр, осыған келтіріңдер. Чтобы бұның үйі өтсін.
Ләззат Махатулы биыл күзде берілуі тиіс Әйтей ауылдық округіндегі мектеп құрылысымен де танысты. Бұл 1200 орындық білім ордасының жалпы құны 3,5 миллиард теңге. Қазір құрылыс жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Облыс әкімінің бірінші орынбасары жаңа оқу жылында балалар жаңа ғимаратқа кіретін болсын деп нақты тапсырма берді. Мына мектеп негізі енді 1200 орындық мектеп, жаңа мектеп, сол енді қазір уақытта бір 90 адам істеп жатыр. 1 сентябрь сол дайындап дайындық болады деп ойлаймыз енді. Сентябрьдің 5-сінде бастағанбыз. Аумағы мында негізі 4 гектар аумағы. 11800 квадрат шаршы метр площади, 3 этажлық 4 блоктан құрылады. Талғар ауданында Алматау көпқабатты тұрғын үй кешені тұрғызылып жатыр. 248 пәтерлі баспана келесі айда берілмек. Мұндағы бөлмелердің тарлығына байланысты Ләззат Махатұлы ескерту жасады. Мұндай мәселені жобалау кезінде ескеру керектігін қадап айтты. Сонымен қатар әр нысанның талапқа сай болуына баса назар аударып, жобаның мерзімде аяқтау қажеттігін тапсырды. Алматының маңайы болған соң кісілер көп сұраныс болып отыр пәтерлерге. Мынаның өзінде алдымызға өзіңдер кіріп шықсыңдар, сонда пәтердің өзінде Алматыдан 50 адамдай сұрап отыр осы пәтер алуға өзіне. Бірақ қазір ең бірінші ойлап отырған мақсатымыз ана ауданның кісілеріне, тұрғындарына осы пәтер берілсе деп. Қос аудандағы тұрғын үйлер бекітілген мерзімге сай салынып жатыр. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашов бұл үйлерді 7-20-25 бағдарламасы аясында ел игілігіне беруді аудан әкіміне міндеттеді. Қажет жағдайда Еңбекші Қазақ Жамбыл Іле ауданының тұрғындарын тартуды тапсырды. Ботагөз Бейсенбай, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Денсаулық бағдарламасының орындалуы бағаланатын 21 индикаторлық көрсеткіш бар. Соның үшеуі Алматы облысында орындалмаған. Атап айтсақ, 6 ана өліміне жол беріліп, 2073 жол көлік оқиғасы тіркелген. Бұл туралы облыс әкімінің орынбасары Ахан Әбдуәлиевтің төрағалығымен өткен жұмыс кеңесінде айтылды. Аудан қала әкімдерінің орынбасарларымен онлайн режимде өткен жиында 3 мәселе талқыланды. Алдымен міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды іске асырудағы түсіндіру жұмыстарының барысы бағамдалып, бірыңғай жиынтық төлем туралы жан-жақты айтылды. Жалпы өңірде денсаулық саласына жеткілікті қаражат бөлініп отыр. Бүгінде 4662 медицина қызметкері бар. Десе де 130 білікті дәрігер жетпейді. Соның салдарынан бүгінде бір дәрігер 1878 адамға қызмет көрсетіп отыр. Негізі халықаралық ережеге сәйкес бір маман 1600-ден аса тұрғынды қарау керек. Басқосуда дәрігерлердің қателігінен көз жұмған Анархан Қырғызбаеваға қатысты мәселе көтерілді. Жауапты мамандарға оқиғаның анық-қанығын анықтау міндеттелді. Бұндай жағдайдың қайталанбауы үшін барлық ауруханалар тексерілетіні ескертілді. Кінәлі біз де сол кінәлінің мойнымен көтеріп жүрек. Сіздер анықтап бәрін тексеріңіздер, соның кейін маған толық ақпаратты беріңіздер. И сіздер ол бойынша нақты шараны қолданыңыздар. Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде Алматы облысының құрметті азаматы Амангелді Шегіров атындағы аудитория ашылды. Салтанатты шараға қызметтес достары, әріптестері мен оқу орнының ұжымы қатысты. Оқу залына қоғам қайраткерінің атқарған еңбектері, өнегелі өмір жолынан естеліктер жазылған арнайы тақтайшалар қойылды. Жиында Амангелді Шегіровтің өмірге сіңірген ерен еңбегі сөз болды. Оғыштың өмірбаяны жолын бұлай жеттеп көрсетіп отырып, біз студенттерге тәрбие ретінде көрсетеміз. Қалай әрбір адам әлеметтік жағдайда үлкен тұлға айналу керек. Өзінің көмегімен бізге университетке ең бірінші күрделі көмегі болғанда, мынау кинотеатр Қазақстан қасында бірінші рет қалада 9 этажды монолит үй салынды. Сол салынған үйдің ішінде бізге 25 квартир берді. Былтыр Алматы облысында 14000-нан аса адамның некесі қиылған, 5700-ден аса жұп ажырасыпты. Жас жұбайлар арасындағы ажырасудың алдын алу мақсатында Еңбек ауылында шаңырақ жарастығы атты ұрпақтар сабақтастығын насихаттаған кездесу өтті. Шараға отбасын құрғанына жарты ғасырдан асқан үлгілі отбасылар шақырылды. Олар ұзақ жылдар бойы шаңырақты шайқалтпай ұстаудың құпиясымен бөлісті. Тақырыпты тілші тарқатады. Ердуард ата мен Сәбира апаның бір-біріне қатты сөз айтып, көңіліне кірбің түсірген кезі болған емес. Ауыз бірлік пен сыйластықтың арқасында жұптарының жазылмай келе жатқанына биыл 52 жылдан асыпты. Үбірлі-шүбірлі болып, немере сүйіп отырған үлгілі отбасы жастарға шаңырақты шайқалтпай ұстаудың сырын айтып берді. Сабыр керек. Сабыр бар жерде бәрі болады. Бір-бірін сыйлап, бірге сау шулағанда бірге
ақырындату керек мінезін. Жастарға біз сенеміз деген ұран бар қазір. Бәрі жастардық енді көмір. Сол көп оқысын, ерішек болмасын, алға қарай ұмтылсын әрбетте. Үлкенді сыйласын, үлкенді сыйласын, кішіні сыйласын. Бір-бірімізді сыйлап, міне, осындай 52 жыл тұрып жатырмыз енді. Ұрыс жоқ, жанжал жоқ, әйтеуір бір-бірімізді сыйлап. Соған енді балаларға да айтатын менің енді. Үйленгеннен кейін бір-бірлерін сыйласын, кешірімді болсын, өнегейлі болсын. Бір-бірлерін сыйласа, ешқайда кетпейді ол. Сразу үйлену салып бәрі болмайды. Қиыншылық та болады, жақсылық та болады, бәрі де болады. Мәдениет үйінде өткен шараға Жиенбаевтар және Қамзабаевтар әулеті қатысты. Олардың отау құрғандарына 45 жылдан асқан. Үлгілі өнегелі отбасылар ән айтып, би билеп, өз өнерлерін көрсетті. Жастармен емен жарқын сұхбаттасып, қойған сұрақтарына жауап берді. Келелі кездесудің мақсаты жас буын өкілдеріне ауылдағы үлгілі отбасыларды насихаттау дейді ұйымдастырушылар. Осы ауылдың мәдениет үйіне ұдайы шарадан қалмай, мәдени іс-шараларды белсене араласып жүретін осы отбасыларды шақырдық. Негізі ауылда үлгілі отбасылар көп, дегенмен де бірақ біз осы іс-шараға үнемі қатысып тұратын, осы жастарға ақыл кеңесін аямайтын осы отбасыларды, үш отбасын таңдап үлгі ретінде көрсеттік. Ендігі жерде келесі осы жылдың аяғына дейінгі жалғаса береді деп ойлаймын осы іс-шара. Шара соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Онда Талдықорған әуендері мен Асыл әжелер ансамблінің өнерпаздары өнер көрсетіп, әннен шашу шашты. Елдана Сәрсенбаева, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Талдықорған. Ақпан айының 22-сі күні Астана қаласында қазақ күресінен Қазақстан кубогы жалауын желбіретеді. Ел құрамасын жасақтайтын жарысқа Алматы облысының балуандары да қатысуды жоспарлап отыр. Жерлестеріміз қазір Талдықорғанда оқу-жаттығу жиынын өткізіп жатыр. Ербол Алдухан Қазақстан кубогын иеленеді деп сенім артып отырған негізгі үміткерлердің бірі. Ол былтыр Азия біріншілігінде топ жарып, еліміздің көктуын көктен желбіреткен еді. Биыл да аптаның 6 күнін жаттығу залында өткізіп жүрген спортшы алдағы жарыста бар күшімді саламын деп отыр. Негізгі деген қарсыластарым Қарағанды мен Алматының баласы. Сол екеуін биылғы кубокта отырып чемпион атансам деген арман мақсатым бар. Көбінесе қарсыластарым сол ақайып өзім ыңғайсыз болып келеді. Сол қарсыластарға жаңағы соғын байлап жаңағы алдыға жүргізіп алдына 40-қа шығу деген қатысты соны дайындап отыр. Балуандар күніне екі уақыттан 2 сағат дайындалады. Ішінде қазақ күресі мен самбо және дзюдо спортын қатар меңгерген саңлақтар жетерлік. Бапкерлер басты үмітті соларға артып отыр. Сәтін салып бабы келсе алтынсыз қайтпасымыз анық дейді жаттықтырушылар. Енді қазір 55 килограммда Алдухан Ерболға, 60 килограммда Ерен Қайып Ержанға. Сол екі балуанға үміт етеміз. Енді қалғандары енді жарыста жақсы күресіп келеме деп ойлаймыз. Жетісулық балуандар үшін Астанада өтетін байрақты жарыстың маңызы өте жоғары. Өйткені жеңімпаз күзде сол Елордада жалауын көтеретін әлем чемпионатында күресетін болады. Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нөсепов, Жетісу телеарнасы. Бүгінгі осы, назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.